саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы статикалық құрылымдар іздеу және сұрыптау. Статикалық құрылымдарды қарастыру және соның ішінде бұл жолы сұрыптау әдістерін қарастыру. Өткен жолы іздеу әдістеріне тоқталдық. Деректердің статикалық құрылымдары дегеніміз, олардың өлшемі программаның бүкіл жұмысы кезінде немесе құрылған сәттен бастап жойылған сәтке дейін өзгеріссіз қалатын құрылымдар деп өткенде айтылған болатын. Сонымен қатар, сұрыптау берілген объектілер жиынын ұсынылған реттілікпен қайта теріп орналастыру процесі, басқаша айтқанда, сұрыптау дегеніміз белгілі бір жиынтық элементтерін өсу немесе кему ретімен ретте орналастыру деп өткенде онда айтқан болатынбыз. Және сұрыптау әдістері сызықтық құрылымдардағы сұрыптау, сызықтық емес құрылымдардағы сұрыптау деп бөлінетіндігіне де тоқталды. Сызықтық құрылымдардағы сұрыптау ол қою арқылы, таңдау арқылы, алмастыру арқылы сұрыптаулар болып бөлінеді. Қою арқылы қарапайым қою, бинарлық қою, таңдау арқылы қарапайым таңдау, алмастыру арқылы стандартты алмастыру, шел әдісі, хуар әдісі. Сызықтық емес құрылымдардағы сұрыптау ол турнирлік, пирамидалық деп бөлінеді. Функционалды жүзеге асыру ерекшеліктері бойынша сұрыптау алгоритмдері бастапқы және қайталама деп топтарға бөлінеді. Бастапқы ол қою арқылы сұрыптау, таңдау арқылы сұрыптау, алмастыру арқылы сұрыптау. Қайталама есептеу арқылы сұрыптау, біріктіру арқылы сұрыптау, тарату арқылы сұрыптау. Алгоритмді таңдау критерийлері маңызды болып табылады. Орташа сұрыптау жылдамдығы, орташа уақыт меншікті жылдамдық, ең жақсы және нашар жағдайлардағы жылдамдық, мінез құлықтың табиғилығы, элементтер сәйкес мәндермен ауысама. Яғни осындай критерийлер маңызды. Сұрыптау жылдамдығы салыстыру және алмастыру операцияларының санымен анықталады. Әр түрлі алгоритмдерде жұмыс уақыты N деректер құрылымының элементтерінің санына экспоненциалды немесе логарифмдік тәуелділікте болады. Алмастыру арқылы сұрыптаулар ішіндегі ең қарапайымы көпіршікті сұрыптау. Алгоритмнің сипаттамасына тоқталатын болсақ, екі цикл қолданылады. Сыртқы цикл N-1 рет өтеді, бұл тіпті ең нашар жағдайда да әрбір элемент өз орнында болады дегенге кепілдік береді. Бұл циклде деректер құрылымының сұрыпталған және сұрыпталмаған бөліктері арасындағы шекара орнатылады. Ішкі циклда тікелей салыстыру және ауыстыру операциялары орындалады. Элементтерді ауыстыру үш шелек әдісімен жүргізіледі. Бірінші элементтің мазмұны буферлік айнымалыға орналастырылады. Оның орнына екінші элементтің мазмұны орналастырылады. Оның орнына бірінші элементтің буферден ескі мазмұны орналастырылады. Сыртқы циклдың әрбір келесі өту жолында ішкі цикл өтетін жолдар саны азаяды. Ішкі циклдың орташа өту саны N бөлінген 2-ге тең деп есептеледі. Сұрыптау процесі үшбұрышты сипатта болады. Яғни келесі қазіргі суретте сипаттағыдай. F, D, E, C, B, E таңбаларынан тұратын символдық массивін қарастырайық. Бағдарлама жұмысы барысында массив келесі түрде өзгереді. Массивтің бастапқы жағдайы және оның сыртқы циклдың әрбір өтуінен кейінгі жағдайы көрсетілген. Көпіршікті сұрыптау кезіндегі массивтің өзгеруі жаңағы айтып отырғанымыздай үшбұрышты түрде. Мына жерде кода беріліпті. Көпіршікті сұрыптау процедурасының, яғни жаңағы айтып отырған алмастыру.
элементтерді алмастыру. Процедураның келесі екінші нұсқасында, егер барлық элементтер өз позицияларын иеленсе, яғни ішкі циклдың кезекті өту кезінде бірде бір алмастыру амалы орындалмаса, сыртқы цикл аяқталғанға дейін сұрыптау процесін аяқтау әрекеті қолданылады. Бұл Айверсон шартына сәйкес келеді. Процедураның бұл нұсқасы ұзынырақ, бірақ сұрыпталатын деректердің сәтті орналасуында өтулердің санын ажырасуға мүмкіндік береді. Мына жерде алмастыру жасалады, бұнда да жаңағы екінші нұсқасы. Айверсон шарты бұл алгоритмнің тиімділігін арттыру үшін осы алгоритмді оңтайландыру әрекеттерінің бірі болып табылады. Бірақ әдетте машина командаларын қолмен оңтайландыруды қоса алғандағы мұндай барлық әрекеттер алгоритмнің жұмыс жылдамдығын айтарлықтай арттыруға әкелмейді. Бүтін сандардың массивін қарапайым алмастыру арқылы сұрыптаудың функциясын іске асыру листингісінің мысалы төменде келтірілген. Мына жерде жаңағы айтып отырған алмастыру келтіріліп тұр. Көпіршікті сұрыптау кезіндегі, яғни бір рет айналып өту, циклды бір қарап өту, мына жерде көрсетілген сурет. Яғни орындарын алмастырады, 1 мен 8-ді ауыстырады, бүгінген 10 мен 1-ді, 1 мен 3-ді, солай-солай бір рет айналып өтіп шығады. Қарапайым алмастыру арқылы сұрыптау, мысалы мына жерде беріліп тұрған соң процедурасы қарапайым алмастыру арқылы жасалады. Қарапайым алмастыру арқылы жақсартылған сұрыптау. Яғни жаңағы алдыңғы листингтің іске асырылуын тек алмастырулардың болмау фактісін ғана емес, алмасу жүргізілген жиіндегісінің соңғы мәнінде қадағалай отырып, біршама жақсартуға болады. Бұл жағдайда мына листингте берілген шешімді аламыз. Жаңағы алмастыру жүргізіліп тұрған. Төменде қарапайым қою арқылы сұрыптау алгоритмдері берілген. Мына жердегі процедурада бұл қарапайым қою арқылы. Алдыңғы алгоритмдерден айырмашылығы салыстыру саны массивтің бастапқы реттелуіне байланысты. Егер массив талап етілген тәртіпте сұрыпталып болған болса, онда процедураның барлық жұмыс уақытында салыстыру операцияларының n-1 саны орындалады. Егер сұрыпталмаған болса, онда n²-n/2 салыстыру орындалады. Алмастыру кезінде меншіктеу операцияларының саны келесі түрде анықталады. Жақсы жағдайда 2n-1 болады. Нашар жағдайда жалпы n²+2 ретінде бағаланады. Орташа жағдай үшін нақты баға беру өте қиын, бірақ жалпы түрде жұмыс уақыты өте жақсы және нашар жағдайлар арасындағы орташасы болып табылады. FDACBE таңбаларынан тұратын символдық массиві үшін бұл алгоритм төмендегі суретте көрсетілген алмастыруларды жүргізеді. Яғни қарапайым қою мен сұрыптау арқылы массивті өңдеудің суреті көрсетіліп тұр. Бұл алгоритм орта есеппен алдыңғылардан сәл ғана жақсы.
бірақ бірнеше артықшылықтарға ие. Оның мінез-құлқы табиғи. Егер массив қажетті тәртіпте сұрыпталынған болса, алгоритм есептеулердің ең аз сан және массив талап етілетін тәртіпке кері тәртіппен сұрыпталса, есептеулердің ең үлкен санын жүргізеді. Реттелген массивтерді жылдам өңдеу жүргізіледі. Бірдей кілттердің жүру тәртібі өзгермейді. Егер дізім 2 кілт бойынша да сұрыпталса, онда қою арқылы сұрыптаудан кейін ол 2 кілтпен де сұрыпталған күйінде қалады. Сұрыптаудың негізгі алгоритмдері арасындағы ең қысқа процедуралардың бірі. Кемшілігі әрбір қою кезінде массивті жылжыту жүргізіледі. Демек салыстырмалы түрде салыстыру саны аз болған кезде де алмастырулар саны өте ауқымды болуы мүмкін. Бұл алгоритмнің нұсқалары бар: бинарлық қою, екі жолдық қоюлар деген. Қою арқылы сұрыптау байланған тізімдер үшін қолайлы. Өйткені бұл жағдайда массивтен айырмашылығы әртүрлі элементтер арасында деректерді тасымалдау қажет емес. Келесі шал алгоритмі. Бұл алгоритм кеммелі қадаммен қою арқылы сұрыптау ретінде жіктеледі. Кемейтін қадамдар принципі әртүрлі базалық сұрыптау үшін де, оның ішінде көпіршікті сұрыптау үшін де қолданылуы мүмкін. Мұндай модификацияның нәтижесінде тарақпен сұрыптау алынады. Алгоритмнің тиімділігі аралық қадамдардың әрқайсысында элементтердің не азған тайсаны, немесе элементтердің жеткілікті түрде жақсы реттелген жиынтықтар сұрыпталады. Массивтің реттілігі әр қадамнан кейін өседі. Шал алгоритмі бойынша сұрыптау кезіндегі массивтің өзгеруі келесі суретте көрсетілген түрге ие болады. Жерде шал сұрыптауы бойынша массивтерді өңдеу көрсетіліп тұрған. Процедурасының коды мына түрде жазылады. Сұрыптау бойынша процедурасы шал әдісінің. G үлкен не тең 0 шарттарын тексеру массивтің шегінен тыс шығып кетуді болдырмай. Мұндай қосымша тексерулер алгоритмнің өнімділігін сәл төмендетеді деп саналады. Келесі тез сұрыптау алгоритмі. Бұл алгоритмнің жүктемелік атауы бөле отырып алмастыру арқылы сұрыптау. Мұны 62 жылы Чарльз Ховар ойлап тапқан. Қазіргі уақытта әзірленген ең жақсы амеба алгоритмдердің бірі. Алмастыру арқылы сұрыптау алгоритмдері тобына жатады. Сұрыпталатын массив екі ішкі массивке бөлінеді. Ол үшін алдымен шекаралық немесе тірек мәні компарант, яғни массивтің басқа элементтері салыстырылатын мән таңдалады. Компаранттардан үлкен барлық элементтер бір массивке, ал кішілері екіншісіне ауыстырылады. Барлық процесс барлық массив ретке келтірілгенге дейін әрбір ішкі массив үшін қайталанады. Сұрыптау процесі рекурсивті сипатқа ие. Компарантты таңдау туралы мәселе қызықтырады. Нұсқалары бар. Кездейсоқ таңдау кейде ең жақсы болып табылады. Ішкі массивтен саны шағын элементтер таңдау және осы үлгінің медианасын компарант ретінде пайдалану. Кең таралған және тиімді әдіс үш элементті таңдау және олардың орташасын алу. Экстремумның бірі ең нашар нұсқа, бірақ бұл жағдайда да алгоритм жұмыс істейді. Әрбір ішкі массивтің ортасында орналасқан элемент. Әрбір ағымдағы ішкі массивтің ортасындағы компарантпен C++ тілінде жылдам сұрыптау процедурасы. Яғни Ховар әдісі. На жерде соның кодын берілген. На жерде рекурсивті шақыру жүргізіледі, алмастыру орындалады. Ховар алгоритмі бойынша сұрыптау кезіндегі массивтің өзгеруі төмендегі суретте көрсетілген түрде болады. Бұл жылдам сұрыптау кезіндегі массивті өңдеу көрсетіліп тұр. Алмастыру арқылы біріктіре отырып сұрыптау 64 жылы Бетчер ойлап тапқан. Алгоритм шел алгоритмін еске салады. Мұнда да көрші емес кілттердің жұптары салыстырылады.
бірақ жұптар басқаша іріктеледі. 8, 4, 2, 1 қадамдарының тізбегі пайдаланылады. Бірақ салыстырмалы жұптар жабылмайды. Яғни, екі салыстырмалы көрші жұптарда шал алгоритмдегі сияқты ортақ элемент жоқ. Бұдан әрі сұрыпталған ішкі массивтерді жұптарын біріктіру жүреді. Яғни, жерде бетшал алгоритммен массивті сұрыптау көрсетіліп тұр мына суретте. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.